Бұл онға арналған тұтқасы бар қағаз қаптама. Тұтынушыға жеткенге дейін бұл қағаз қаптама өндірістің сан алуан процесінен өтеді. Армысыздар, эфирде Мейден кезет және оның тізгіншісі Бақтоптаева. Бүгінгі бағдарлама Семейдегі азық-түлік өнімдеріне арналған қаптамалардың өндірісі жайында. 1941 жылы құрылған кәсіпорын әуелі Семейдегі ет комбинатына тиесілі ыдыс жәшік шығаратын цех ретінде ашылған еді. Осылай өндіріс майдандағы жауынгерлерді азық-түлікпен қамтуға үлес қосқан. 75 жылдың ішінде кәсіпорын түбегейлі жаңғырған. Айран сүттің жұмсақ және қатты қаптамасы, дәні дақыл салатын мөлдір қап, дәмдеуштердің қағастысы, өңделген картон бұйымдар, міне өндіріс бүгінде отандық тамақ өнеркәсібін осы өнімдермен қамтып келеді. Тапсырыс берушілердің талап үдесінен шығу үшін кәсіпорын озық технологияны қолданады. Бұл өндірістің алғашқы сатысы дизайнерлік әрлеу кезеңінен ақ көрініс тапқан. Танымал брендтермен тығыз жұмыс істеу аса ауыр емес, десе де дизайнерлер дайын сауда белгісінің бояуын дөп табуға ден қояды. Мәселен, қағазға басылған сауда белгінің түр-түсі мұқият талдаудан өтеді. Ол үшін арнайы жарық тақтасы қолданылады. Ал жаңа брендтің таңба белгісін жасауға бір апта уақытқа жетеді болуы мүмкін. Дизайнерлер осы уақытта белгінің бірнеше нұсқасын әзірлеп береді. Дизайн мақұлданған соң баспа ісіне дайындық басталады. Қазақстанның еш жерінде жоқ баспаның бірегей технологиясы дәл осы жерде қолданылады. Мұнда плексографиялық баспаға қажет үшін жасалады. Дәлірек айтқанда, бұл суретін қағазға басатын маңызды құрал. Трафаретке ұқсас болу форма суреті қағазға бастырған кезде бояуы қанық шығады екен. Ол үшін алдымен мына қондырғыда фотополимердің 11 қабаты түзіледі. Бұған 2 минуттай ғана уақыт кетеді. Ал одан кейін келесі аппаратта фотоүлдір ламинатталады. Мұнда да 1-2 минут қана керек. Келесі кезеңде фотополимерлік сызба ультракүлгін сәуленің көмегімен жарықтандырылады. Бұл суреттің әр нүктесін дөп түсіретін кедір-бұдырды айқындау үшін қажет. Сондықтан сызба пішін мына аппараттың ішіне жарты сағатқа салынады. Керек емес элементтерді фотополимерден кетіру үшін сызба арнайы қондырғының ішінде жуылып шайылады. Дайын болғанда мұқият кептіріледі. Жалпы бір форманы әзірлеуге 2 сағат уақыт кетеді. Осыдан кейін сурет бастыратын сызба монтаждау цехына жіберіледі. Бұл жерде формалар баспа гильзасына орнатылады. Маман алдымен цилиндр пішіндес гильзаны жабысқыш материалмен қабаттайды. Одан кейін фотополимерлік пішін жабыстырылады. Мұнда қондырғының 2-1 камерасы формаға басылған әр нүктені дөп түсіреді. Бұл баспа кезінде түрлі бояудың өзара үйлесу үшін керек. Дайын гильзалардың жалпақтығы 1280 сантиметрге дейін жетеді. Жұмыстың көрігі қызған мына алаң баспа цехы. Гильзалар алып қондырғыларға орнатылған соң минутына 400 метр жылдамдықпен қағаз орамдарына суретті басып шығарады. Айта кетерлігі, тамақ өнеркәсібіне қажет қаптама бояуының еш зияны жоқ. Жоғары сапалы бояу шет мемлекеттерден арнайы алдырылады. Келесі цех қағаз қаптаманы даярлау цехы. Мұнда дайын рулондар орнатылған соң қажет өлшемдегі бұйым жасалады. Мысалы, мына желі минутына 2 келілік ұнның 120 қаптамасын шығарады. Жаңғырған цехта Германия мен Италияның заманауи қондырғылары орнатылған. Бұл цехта ұн қаптамасынан бөлек осындай ұстағышы бар қағаз дорбалар жасалады. Атап айтқанда, дәл осы қондырғының жұмысын 2 бірдей шебер және сұрыптау жұмысына 3 маман жұмылады екен. Желге орнатылған қағаз орама бірнеше рет қабатталады. Келесі кезекте қағаз бүгіледі де автоматты бағдарлау аппаратының көмегімен қажет өлшемі бойынша кесіледі. Сөйтіп, қаптың түбі желімделеді. Осы кезде қаптаманың ұстағышы қатар әзірленіп жатады. Дайын ұстағыш қағаз дорбаға жабыстырылған соң желден дайын күйінде шығады. Осылайша желі минутына 5-10 келілік қаптың 100 данасын шығаралады. Айта кетерлігі, кәсіпорын қарапайым заттар экономикасы қағидасының үдесінен әлде қашан шыққан. Ішкі нарықты өнімдермен қамтып қана қоймай, қаптама бұйымдарын Орталық Азия мен Сібір аймағына экспорттайды. Өндірістің ең соңғы кезегінде дайын қаптамалар осылай қорапқа салынады да қоймаға жеткізіледі. Ал ол жерден елдегі барлық тамақ өнеркәсібіне жөнелтіледі. Бояу ешкөмескі тартпайтын қолжетімді бағадағы сапалы қағаз қаптамалар Қазақстанда міне осылай жасалады.